Тамыз айында табысыз қалған қазақстандықтарға мемлекеттен әлеуметтік жәрдемақы төленеді. Елде сенат сайлауы өтеді. Халықаралық әуе қатынасы жанданады. Жаздың соңғы айында Қазақстанда бірқатар өзгеріс күшіне енеді. 21250 теңге төленеді. 3 тамыздан карантиннің тағы да 2 аптаға ұзаруына байланысты кірісінен айырылған азаматтарға 42500 теңгенің жартысы, яғни 21250 теңге төленеді. Әлеуметтік төлем қазақстандықтардың шотына автоматты түрде аударылады. Ал шілде айына бір жолғы төлем тағайындауға алғаш рет өтінім бергендерге бірден 1,5 ең төменгі жалақы немесе 63750 теңге төленеді. Аталған әлеуметтік төлемге үміткерлер, жалақысы сақталмайтын еңбек демалысындағы қызметкерлер, жеке кәсіпкерлер, жеке практикамен айналысатын адамдар, азаматтық құқықтық сипаттағы шарт бойынша табыс алатын жеке тұлғалар, бірыңғай жиынтық төлемді төлеушілер. Әлеуметтік төлемге өтініш қабылдау осы жылдың 1 қыркүйегіне дейін жалғасады. Жоспарлы медициналық көмек. 1 тамыздан Қазақстанда жоспарлы медициналық көмек көрсету кезең-кезеңмен жанданады. Президенттің тапсырмасымен тамыздан бастап жоспарлы медициналық көмекті жандандыру жоспар әзірленді. Жоспарлы көмек ең алдымен республикалық деңгейдегі емханаларда қалпына келеді. Кейіннен олардың қатарына коронавируспен күрес шараларына жұмылдырылмаған стационарларда қосылады. Коронавирус пен пневмонияның статистикасы біріктіріледі. Қазақстанда 1 тамыздан бастап коронавирус және пневмония ауруларының статистикасы біріктіріледі. 12 шілде күні Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымынан COVID-19 жағдайларын жаңа форматта тіркеуге қатысты ресми хат келген болатын. Бірақ бұған дейін вирустық пневмонияға шалдыққан науқастар статистикаға кірмейді, яғни тамыздан бастап тіркелген жағдайлар қосылатын болады. Сенат сайлауы. 12 тамызда парламент сенатының сайлауы өтеді. Тиісті жарлыққа ел президенті 12 маусымда қол қойған болатын. Сенат депутаттығына 58 үміткер тіркелді. Бір орынға орташа есеппен алғанда 3 кандидат үмітті. Өңірлер арасында ең көп кандидаттар саны Нұр-Сұлтан мен Ақмола облысы ұсынған. Қазір кандидаттар сайлау алдындағы үгіт жұмыстарын жүргізіп жатыр. 11 тамыз тыныштық күні, ал 12 тамыз дауыс беру күні. Сайлау қорытындысы 18 тамыз дейін жарияланады. Білім саласындағы жаңалықтар. Карантиннің ұзартылуына байланысты Білім және ғылым министрлігі 1 сыныпқа құжат қабылдау мерзімін 20 тамызға дейін созды. Медициналық анықтамаларды алу қиын болғандықтан мектепке құжат тапсыру кезінде оларды ұсынбауға уақытша рұқсат етіліп отыр. Министрлік медициналық анықтаманы мүмкіндік болған кезде тапсыруға болатынын нақтылады. Сонымен қатар докторантураға құжат қабылдау мерзімі 10 тамызға дейін ұзартылды. Карантин режиміне байланысты магистратураға түсу үшін тапсырылатын кешенді тестілеу 3 тамызда емес, 17 тамызда басталады. Әуе рейстері жанданады. 10 тамыздан бастап қазақстандықтар Түркияға шығады. Маусым айының 2 жартысында түрік елімен халықаралық әуе қатынасы жанданған болатын. Алайда карантиннің күшейтілуіне байланысты рейстер қайта тоқтады. Сонымен қатар осы айда Таиланд пен Грузияға да рейстерді ашу жоспарланып отыр. Карантин жеңілдейді. Қазақстанда күшейтілген карантин 2 тамызда аяқталуы тиіс еді. Алайда президент тапсырмасымен тағы да 2 аптаға, яғни 17 тамызға дейін ұзартылды. Үкімет карантин шараларынан кейін 1 кезеңде іске қосылатын кәсіпорындардың тізімін жасады. Бұл сауда ойын орталықтары, сауда үйлері, сұлулық салондары, білім орталықтары, жабық базарлар, үйірмелер және тағы да басқа нысандар. Денсаулық сақтау министрлігі қызметі жанданатын нысандарға қойылатын санитарлық талаптарды 5 тамызға дейін әзірлеп жариялайды. Әрбір нысан ашылар алдында жіті тексерілетін болады. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.